Шипажайы тұрағымыз түрілі болса жақсы құлағыңыз. Дайындық жоқ емес қой, бірақ біздің қойлар төтесінен сұрағымыз деген шәрбемен бастағым келіп отыр ғой. Тарпаң тұлғалы, кісі бейнелі, бабалар бүгін түсінбейді, солардың қалған жүрек қой мынау, жүрегім неге кісінемейді. Жалғастыршы. Шайман халім өртеді мені, қылғобыз кеудем шертеді нені, жал біттіген ет жотама менің оқиғадағы да ертегідегі ғаламат солай бас салып бір сәт. Құйғытып кеттім тастарды турап, атылдым көкке жай сияқтанып, тяғым алтын ай сияқтанып, алапамын тасып, ақырып төніп, әр уағымды шақырып келіп, шығысқа қарай адырда тарттым, жар болса тәнірі ақырын берім. Бәрекелді, ақырын берсін. Қалай болғанда да, біз Маралтайды таныстырмай қойсақ та болады. Бірақ ресми жолдар бар ғой. Сондықтан Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері, халықаралық алаш сыйлығының иегері, президенттің 4 мәрте стипендиаты, сол Қазақстан Республикасы президентінің грантының иегері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, ақын Маралтай Райымбекұлы. Қош келдің ағам. Осыдан 20 жыл бұрын сен, Маралтай, ойларымды жинай алмай шашылған мен уақыттың өтіп барамын қасымнан деп жырлағаның есімде. Сол көздің өзінде соңында қалып бара жатқан уақытты лестіріп жүріп кеткендей көрінесің. Әлі лестіріп келесің ба? Жоқ, уақыт озды ма? Уақыт озады екен аға. Өйткені бұл өткенші уақытта тоқтау болған, байлам саған адамдар некен саяқ. Бұл уақытты тоқтату немен тоқтайды? Уақыт шын мәніндегі кәдімгі аладан берілетін қасиетті бір өнерден шыңы болады ғой. Мысалы үшін мен айтар едім, өнерді тоқтатқан кім деп. Өнерді Микеланджело тоқтатты, Рафаэльдер тоқтатты, Леонардо да Винчилер тоқтатты, Джакондалар мен басқа да Сиксті капеллаларында жасаған ұлы дүниелермен. Солар уақыт тоқтатып кетті. А біз уақытта бір сәтті салуымен тоқтатты уақытта. Бізді Абай тоқтатты уақытта. Бәрекелді. Сондықтан уақытқа лесу ғана қалады дейсі ғой. Ендігі нәрсе бізге сол. Сен маған басқаша көрінгендіктен. Аэропорт деген жаңағы өлеңіңді не білдірдім, не тындырдым, кіммін мен деп едім. Бүгін ердің жасы 50-ге келгенде бүлдіргендеріңмен тындырғандарыңды есеп беріп жатырсың ғой. Елге барып қайттың. Ол жайында тағы да келе жатармыз. Анау бір кездері аяулы Алматыға ақ құшағын ашып келген жас ақын күндіз Алматыда басып-басып кешкісін жазушылар одағына келіп ұйықтап түрегеліп, ертеңіне жасып-жасып жүрген кездеріңді еске алудан ұялмайсың ба? Мен ұялмаймын. Ол ұялмайтын себебім мен сол жерде уақытпен жасайтқанда алысып жүрген, уақытты кідіртем деп жүрген сәттерім болатын тұған сол кезде. Сол сәттер мен өмірімде жүрегімнің басына да бір шоқ қатып қалған уақыттар сол кездері. Мен қазір ойланғанда, толғанғанда өзім бала шағыма қарап отырып, уайым қамбірген кезде сұлар мен баларым сол мен көрген қиындықты көрмес екен. Мен көрген жандай өмірдің бір бұрылан тасадағы қатпарлы қараңғы сәттеріне бармас екен деп тілеймін. Ал мен сөйте жүріп сол кезде өмірде кімнің кім екенін мына жаратылысты 18 мың ғаламда таныдым. Мына Кенсайға барып түрдім, Кенсайға қондым. Ол жазушылар одағы дейтін ең бір ғажап жер ғой. Мен кеудемдегі ішімдегі Маралтай мен мына өмір шында беттескен кезде мен өмірден жеңіп қалдым. Өмірден шындығынан жеңіп қалдым. Мен көксеген, мен іздеген ағалар, мен іздеген арман мұраттар мүлде басқа екеніне көз жеткен кезде мен сағым сынып қалды. Мен сол кезде Алматыны тастап өрлердің мекеніне Кенсайға ұшып кеттім. Қалай оралдың? Ол жақта да сол ағаларымыздың басында небір жазуларды жазымызға тоқыдық, оқыдық, тоқыдық. Бір ағамыздың басында жазу тұр. Тірлікте жүрдім төменде, жанғам жоқ жалған жақырап, жатырмын бүгін биікте, ажалдан орын тартып ап. Әрине суық қайғы көлін халық бірақ суытпайды. Егер де халық өзі ұмытпаса, бақыл бол халқын сені ұмытпайды.
біргілермін ғаршаққа кетерде, көп кеше қай бетіме кектенем, біз көлімнің қол сұра жетіреме мұқали түлігін жетпеген. Осындай ағаларымыздың басына эфитафиялар. Солар мені бір сабыма түсірген сияқты болды, бір байланбай әкеген. Мен де мынау етікте жүрген адамдардың еш жерім артық емес, еш жерім кем емес екенін сезінген кезде жайлап, сол сезімдерін бәрін арқаға салып, басым иіліп, оралдым. Миллионнан астам халқы бар, Алматының ішіне қайтып кеп сіністім. Солармен бір өмір сүруге тура келді. Сол кездегі қасыңда бірге болғандар бүгін қасыңда ма? Қасымда деп айтуға болады. Қасымда деп. Мен жалпы адам баласын жоғалтуды өте қиын қабылдайтын адаммын. Сондықтан мен мүмкіндігінше бір адам болса да, ол мен дұшпаным, жауым болса да, мен оны жоғалтпауға көз алдымда жүрген қалаймын. Жарайды. Бүгін кентавр ақын деп бағаланып отырған Маралтайдың ойландыратын бүгінгі тіршілігіміздің ең маңызды үш мәселесін аташы десем, ақын не айтады? Қандай мәселелерді айтады? Ең басты нәрсе, 18 мың ғалам Алла Тағаланың бір адамның ақылы жетпес қиялынан жаратылған көрінісі ғой. Сол әлемге біз қылаудай бір кіршік түсіріп алмасы екен деп ойлайын бірінші. Екінші, өзіміздің әлеміз, жер шары, біз жер ана дейміз ғой. Адам анасының бетіне түкірмейді ғой, біз кейде көшеде іш екені қамсыз, ойсыз, бұл сеткісіп түкіріп кетіп баратын адам бір көрдеме жүрегім ауырады. Одан кейін нәрсе мынау кеудедегі жүрегіміз, жүректің тазалығы, жүректің тазалығы, жер шарының тазалығы, Алла жаратқан 18 мың ғалам осы тұтастығы. Осы үш әлем кәдімгі өзінен тайып кетпесін деп тілеймін. Бүткіл көктен түскен төрт кітаптың айтатыны, одан кейін небір ғұлама, данышпан, шәугім бастардың бәрін айтатын нәрсесі, айналып келгенде осы үш ақ нәрсе келіп тіреледі. Ізгі ойлау, ізгі сөз сөйлеу, ізгі іс сындыру. Жаңа біз айтқан үш қағидатта осы айналса топтасады деп ойлаймын аға. Мен қазір қойған сұрағыма жаңағы өзің алғашында айтқан Алматыға алғаш келген Маралтайдың жауабын тыңдағандай болып отырмын. Ал төмен түсіп Алматыға қайтадан Кеңсайдан оралған Маралтайдың жауабын тыңдағым келетінін жасырғым келмейді. Мына қарапайым күнделікті күйбең тіршілік бар, қарым қатынас бар, біздің қоғамдағы қол жеткен табыстармен қоса әттегенелер бар. Осы тұрғыдан келгенде қандай мәселелер алдыменен ауызға ілінеді? Бұл енді қоғамдағы кезіген нәрсе, біздің жүрегіміз арқылы өтеді ғой. Бұдан бұрынғы данышпандар айтқан, жер бетіне сат түсетін болса ақынның жүрегінің үстімен өтеді деген. Мен мысал үшін көшеде абайсызда өтіп баратып құмырсқаны басып кетсем де мен жүрегім ауыратын адаммын. Сондықтан біздің қоғамда болып жатқан қайбір жақсы нәрселер, қайбір көлеңкелі нәрселер барлығы мен жанымды ауыртады. Мен ақын болмасам да мен оған солай жаным ауырған болар еді, күйзелген болар едім, күйген болар едім. Ал қоғамда не болып жатқанын бәрін енді біз кішкентай ғана сөздің арасына салып оны кәдімгі азғантай сөзбен айтып беру мүмкін емес деп ойлаймын. Оны көзқарақты ел жүрегі бар адамдардың бәрі көріп біліп отыр. Және әркімнің өз түйсігі бар. Патша өңірді көрермен, әдеттегідей біздің көшпелі сұхбатымыз Алматы шипажайының қонақжай төрінде жалғасуда. Мейманымыз Маралтай Райымбекұлы. Өлеге оқшы. Түпсіз дүние түн толса, мен ертең келмес жаққа жан сәулетін жөнелтем. Ай толғанда күрсініп қап көкірек, сүрінгенде күрең түсі көлеңкем. Мен тірі жан, ол тірі жан, тәнігүл табысбек. Сәтсіз болды бәрібір, өз басымдай көршім ғой мен оны, көз жасымдай тамып кеткен сары нұр. Ай толғанда басым байла бәлеге, жанауырып жалғыз қалдым және де, толған айдың толқынынан көрдің ғой, менің демім өрт шарпып тұр әуеге. Мен сезбеген ішіңде бір күнәғап, мазандалса пәк махаббат кінәлап, басымдағы айға тигізердіңді көкте қайға мінәжат қып мінәжат, түн ортасы түннің тұрып күндігін жұлдыз ақта, анау жұлдыз кімдікі, түптін түбі біз жолғарды күтеміз көктегі ай мен жердегі айдың кімдігі. Әй, бәрекелді. Рахмет. Биыл құлагер ақын Ілиястың анау
жарқылдаған Сәкеннің, Сейфуллиннің, Бейімбеттің біздің үш байтерегіміздің 125 жылдық мерейтойы келе жатыр. Сол құлагер ақын Ілиястың бір айтқан сөзі есіме түсіп отыр дәл қазір. Елім дейтін ері болмаса, ерім дейтін ел қайдан шығады деген. Мұны айтып отырған себебім, ердің жасы елуді Алматыда өткіздің дүрілдетіп, елде өткізіп келдің, екеуіне де шақырылдым. Белгілі бір жағдайларменен қатыса алмай қалғаныма өкінемін. Ал бірақ Асабай ағам бастатқан елдегі ел жұрт қалай қабылдады, қасыңда барған ағаларыңды қалай күттің немесе ол жерде өзі той болды ма, жоқ ой болды ма? Тойда болды, ойда болды. Олай болатын себебі бұл жерде Несіпбек Дәутаев ағамыз айтты. Осы мынау құс керуеніндей іркес-тіркес осындай қазақтың үлкен аптал азаматтары енді келіп жүр ғой, бірақ дәлме құстың көшіндей болып барлығы тізбегін бұзбай туымен келген бірінші рет деді. Әкім, бәрекелді. Облыс әкімі Асқар Исабекұлы қабылдады, бір жарым сағат уақыттың қиды азаматтарға. Сол жерде елдің, жердің, осы қазақ халқының жаңағы әлеуметтік басқа да мәдени жағдайлары сөз етілді. Одан кейін ақкөкеміз, Асабай ағамыз сізді соншалықты қатты күтті, жағдайдың қандай екен біле тұра сізге деген құрметі бөлек, ілтипаты бөлек қой қазір енді. Сол одан кейін сағат 5-те облыс драма театрында кеш өтті 2.5 сағат. Ол жерде де мен айтуға тиістімін, облыс әкімі Асқар Исабекұлы сол жерде кәдімгі басын аяғына шейін қатысып отырды. Бәрекелді. Айтатын себебім неге? Бұл басқа да облыс әкімдеріне үлгі болуға тиісті нәрсе болғандықтан мен айтып отырмын. Өте дұрыс. Ол кісінің өзі де қазақы кісі, сөздің жөнін біледі, қазақы жол жорғанын жөнін біледі жаңағы. Иә, қазір әкімдерге риза болмай қалуға мүмкін болмай жатыр. Біздің көптеген әкімдеріміз ақындардың құнын білетін адамдарға айналып келе жатыр. Алысқа бармай ақ Атыраудың әкімі, мына біздің Алматы облысының әкімі, Қызылорданың әкімі ағамыз бар. Ералы Тоғжанов ағаларымыз бар, мысалы үшін барлық шынымен де бұл үлкен мәселе. Бұл қуанышты жағдай. Қуанышты нәрсе. Бұл енді бұл мәдени құбылыс деп айтуға болады. Уже ақын әкіміне барған, әкім ақына барған ел қай кезде ұзаққа барған ғой, мысалы үшін қазақтың қай кезде көңілің қала бастаса осындайларды көрген кезде қайтадан көңілің тасып қайтадан орнына бірдеме келгендей болады. Иә, сол енді мен анау әр кезде осы жиын жасаған кезде, кеш жасаған кезде бір бөліктеу форматта жасағым келеді. Кейбір шаруаларды өзіңізбен ақылдасып жүремін, аға сіз бөлекше ойлайсыз ғой, мына қалай қылсақ болады, былай қылсақ қалай болады деп. Бұл жолда мен сол осы шақырылған ағаларымның бір бір әдемі портреттерін әрқайсысы бір қаралық деп айтуға болады салдырып алып бардым. Сөйтіп сол елдің алдында табыс еттім өз атымнан. Әрине елдің де жұрттың өзінің сый сипаты болады ғой, одан бөлек өзімнің ілтипатым. Өйткені бұл неге былай деген кезде мен ағаларым болса, мен анау 17 жасымда сіздің алақандарыңыздан босырғайдың балапаны деп кіретіп ұшып кетіп едім, 50-ден жаса келдім. Небір кәдімгі қиын жағдайлар басымнан өтті, өліп қалатын бір сәттер болды, небір жағдайлар болды. Соның бәрін аман есен келіп мен қайтадан алақандарыңызға қонып отырмын. Сол кезде мен осылай ағалар таптым дейтін, осы ағаларымды алға салып бардым, ағаларымды алға салып сөйледім. Сол өзім мен соңынан шығып рахметімді айттым болды. Сол кезде де ағам сөзіне тарай айтайын, сіздің де портретіңіз барды, өзіңіз бармайтыныңыз біле тұрып мен алып бардым. Сіз елдің алдында көрсеттім, сіз елдің бәрі әрине таниды ғой. Бұл да аға мен інінің арасында бір ілтипат айтуға тиісті нәрсе деп ойлаймын. Бұл тек қана сіз хабар жүруші, мен соны кейіпкер ретіндегі нәрсе емес. Бұл біздің ұзақтан келе жатқан сізге деген құрметіміз. Біз қаршыдан сізді көріп өстік, сізді идеал тұттық. Қай жолы айтқаныңыз біледі ғой, қазақ халқында сол азаматтықтан мынау жігіттіктен түрі сипаттың бір символы бар, джентльмен, қазақтың джентльмен нұртілеу иманғалиұлы деп айтқанбыз. Бұл негізі аға айтылып тұруға тиісті сөз деп ойлаймын негізі. Дұрыс екен, үлкен рахмет. Әрине біздің енді өз тарапымнан айтатын бір мәселе бар. Мен сені дарынды ұлдың арынды іс қимылымен ғана емес, кәдімгі жалынды өлеңдерімен ғана емес, азаматтығыңмен де бөлекше құрметтейтінімді ішім сезетініне күмәнім жоқ. Маралтайдың тойына бара алмағанменен ойланбайтын қазақ емеспін ғой. Сондықтан Маралтайдың 50 жылдығына не сыйласаң да жарасады, бірақ мынау қалай болғанда да басқа сый болады ғой деп ойлаймын. Осы жерде бір идея бар, көрерменге көрсетейік. Маралтайдың 50 жылдығына астына жаздым мен. Маралтай, мынау арғы
өзіміздің елге танымал сөзіміз ғой. Қазақ нұрын айналып кетті ғой бұл. Мінекей. Құтты болсын барлығы. Рахмет аға. Мынау бір ғажап нәрсе екен. Мынау енді байқұбатты болайық та ақтайды өзі және. Иә, барлығы келіп тұр. Мынау енді мынау үкі дейді, иә, үкі ғой. Үкі дейтін ақылдылықтың, байлықтың, зерделіліктің нышаны. Және терең тамыры бар. Әрине аға, мінекей. Осының бәрі мынау жасыған осы адамның да сол осы нәрсеге әбден ақыл ойы сиып келіп тұр. Және оны сіз сондай сол деңгейде қабылдап маған ұсынып тұрғаныңызға аға рахмет. Үлкен рахмет. Мәнді мағыналы дүние екен. Мен өзім бұл саладан қарсы емеспін, сосын түсінемін бұл саланы. Рахмет аға. Мен мынандай шабыт келіп тұрған кезде айтқым келіп отырған бір мәселе бар. Өзің айтпақшы, бар ма жоқ па бір өмірге, бұл өмірге керегім? Мен не дедім, сен не дедің, өлеңім деп едің? Десінші өлеңі тағы да біреуі. Уа әділа, мына қалың құрымға бір басыма қосайға деп кіребем. Сірден мен серт тайсан күнімен алғашқысы аруақтар, соңғысы жасыл өңді ғасыл қарақтырден. Көңілім ғап Маралтай мен Құдайға, маңдайымда қара сызық күн айға. Ей қарабақ сезімді таптатпа деп нәжет етпеп бедім ұмайға. Сауған атым қалмаған соң күймеген, рухымды қан мен сүтке илебем. Саған жаным ашитыны тағырас, емшегіне еркек еріне тимеген. Әділа, айналайын әділа, қапелімде шыға келіп бұрдан сіз, мұндан алмас мисыздарды, мұндан қыз қара түсті қалам бұрды құшақтап, құлпытасыда күліп қарап тұрған қыз. Үлкен рахмет, мен осы хабарды байқуатты болайық деп елге танымал атпен атауымның ар жағында басқа шаруа береді. Алғашында идея болған кезде осы ұсыныс жасалғалы маған, сол кезде мен бұны өзімнің атыммен атағым келген, бірақ екі жолға жазғым келді. Ақ тілеу деген секілді, нұр тілеу деген хабарды ақтайтын кездесу болып отырған секілді көрінеді маған. Тақ тұқ деген бір ұғым бар ғой бізде, иә. Мен қысқа сұрақ қоямын, Маралтай қысқа жауап қайтарады. Маралтай қандай сәттерде қобалжиды? Сахнаға елдің алдына шыққанда. Балаларының арасында өлеңге жақыны бар ма? Бәрі. Бәрі. Бәрі келді. Анекдот айтасың ба? Жоқ, тыңдағанды жақсы көресің. Екеуі де жақсы. Ал Маралтайға өлең жазуға ерекше бір жағдай керек па? Жоқ. Жоқ. Кез келген уақыт. Кез келген уақытта. Кез келген жағдайда. Кез келген жағдайда. Мен Қадыр ағаның, Тоңбай ағалардың күніне бір өлең, екі өлең, үш өлең жазбаса өмір сүре алмайтынын көріп едім. Мен олай емес, өте сирек жазамын мен. Солай мен жазамын, жазғым келсе жағдай танымаймын. Маралтай бүгінгі өмірде елдің көпшілігінің басында бар шаруа. Қоғамға, адамға, бастығына ыңғайлана ала ма? Қиындау. Бірақ ішім жібермейді. Мәжбүрмін. Мәжбүрліктер кейде жасатады. Дұрыс. Саяси сұрақ. Өткен президенттік сайлауда құпия болмаса, кімге дауыс бердің? Тоқайық па? Дұрыс, жарайды. Ата-ана үмітін ақтау деген ұғымды Маралтай қалай түсінеді? Бұл өте қиын. Бұл сұраққа жауап беру өте қиын. Ананың ақсүтін, әкенің үмітін ақтау дейтін мүмкін емес нәрсе. Солай ма? Ал Маралтайдың өлеңге жақын балалары әкесінің ағарманын біле ма? Сезеді-ау. Кімді оқып жүрсің? Оқисың ба жалпы? Өзімді. Солай ма? Бәрекелді. Жаңа бір сөз айтып қалдық. Бүгінгі замандастарыңның ішкі мәдениеті қанағаттандырарлық деп айтуға жарай ма? Солай. Телевизор көресің ба? Сирек. Әлеуметтік желіде барсың ба? Бармын. Әлеуметтік желінің бүгінгі деңгейі қай дәрежеде? Төменгі деңгейде. Әлі
ұлт болып біз ұйысамай жатырмыз әлі. Ал біздің сол әлеуметтік желідегі ой пікірлеріміз де сол одан да төмен деңгейде тұр. Біз қай кезде көтерілеміз, өреміз, ой санамыздың бәрі бекітейді, ол бірге елесіп көтеріледі ғой әлеуметтік желідегі нәрселер. Бұл неге байланысты? Осыған өзің көмектесі ме көтерілуге? Көмектеседі белгілі бір дәрежеде. Егер абайдың деңгейіндегідей болса жоғары деңгейде көмектеседі. Ал бізде өкініштісі сол әлеуметтік желіде тұрған данышпандардың бәрі абайды оқымайды. Тіпті өкінішті. Тіпті өкінішті. Бүгінгі біздің қатарластарымыз, әсіресе мына діннің маңайында жүрген адамдардың көпшілігі діндарларымызға көңіл толмай жатқаны бүгін ашық айтыла бастады. Имамдардың сауатсыздығы, білімсіздігі, ана дүниемен қорқытатындығы. Өлең тоқтата ма? Немен тоқтатамыз осыны? Қалай біз діни ғұламалар тәрбие аламыз? Соған пікір бар ма? Мен бір жиында, сол жиында Қазақтың біраз зиялылары болды. Сонда бір ағамыз Құран оқыды. Құран оқыған кезде аруақтарға дұға берді. Сол кезде мен біткен кезде қолшы ұлықтадым. Дедім, Асанәлі ағам отыр еді. Ала көзімен қарады. Өй, жынырып кетті ма дегендей. Сосын айттым, өнер деңгейіне шейін көтеріп келедім. Өйткені ана дауыста сондай бір әуез бар, сән бар, салтанат бар. Мен тәттім бүтін күйін тыңдағандай болдым. Түү. Аға. Бізде Құдаймен қорқытады қазір. Құдаймен қорқытпау керек. Құдайға деген біздің кеудеміздегі махаббатымызды ашу керек. Уақытында мешіттің көбейгеніне қуандық. Содан кейін ол мешіттің толғанына қуандық. Бірақ имандылық деген мәселенің деңгей дәрежесі туралы пікір айтатын діни ғұламалар неге жоқ деген сұрақ мені мазалайтын, жасырғым келмейді. Неге діни ғұламалар жоқ? Дін орындаушылар бар. Аға, бұл мынандай нәрсе де, аға, мынау енді иманды да ата мен анадан, әкенің күшінен, ананың сүтімен ала алатын болу керек деп ойлаймын мен. Иман дейтін нәрсе солай келетін болу керек. Тәрбиемен емес, меніңше, мен сөйтіп ойлаймын. Ол да берілетін болу керек. Иә, ол да бір қасиет болу керек деп ойлаймын иманның өзі. Анау біздің аталарымыздың бәрі адамның құнын бағасын иманмен өлшеген. Имансыз деген сөз есігін асқан қорлық сұмдық болмаған. Болмаған. Оған айтатын дәлет сөзі, бірақ сөз. Имансыз деген сөз есу болды. Иә. Нүкте қойды деген сөз. Сонымен өлшеген біздің аталарымыз мысалы үшін. Сондықтан да сол иманның көзін қарашығындай, жүрегін нұрындай алқына салып өту ол әрбір қазақ баласының арманы болған енді басқа елді айтпай қояйын мен мысалы үшін. Біздегі таным, біздегі дүние таным сол болып тұрған атадан қалған. Бүгінгі жастар поэзиясы, қазақ жастар поэзиясының ай бірақ сен оқымаймын дедің ғой. Неге? Кімді оқисың дедім, оқымаймын деп өзімді деп қалдым. Жоқ, ол былай, ол шарт түрде айтылатын нәрсе де өзіңді оқы дейтін, өзіңді өзің таны, өзіңді өзіңе жетілу дейтін мағынада айтылатын нәрсе ғой мысалы үшін ше. Мен бәрін оқимын. Менен бұрынғылардың бәрін оқимын. Менен кейін келе жатқан балалардың қаншамасын біз маңдайынан сипадық, арқасынан қақтық, жеткіздік, жетілдірдік. Мен баяғыда Алматыда өзім әрең жүріп, есімді жия бастап, облыстарда қаншама ақындарды, жасағандарды шақырып, осы Алматыда Жазушылар одағында ғалымдар үйінде кештерін өткіздім. Өйткені мен өзім де сол ағаларымның сондай жақсылықтарды, сипаттарды көрдім мысалы үшін. Адам көргенін жасайды қай кезде, көргенін жасайды. Ана бүлтірік бөрінің артынан ақылынан ермек дейді. Ол да бір тылсым күш. Айтып, біреудің артынан еріп жүресін. Ол біреуіміз қой әрине. Бір белгілі бір толлардың артынан ересін. Бірақ оны ақыласамайсын. Еріксізден еріксіз ересін. Бұлашын, сондай оларды бір харизма болады да, адамды ерте алатын. Сондай ағаларымыздың артынан ердік. Солардың әрісінен, әр сөзінен нені істеу керек, нені істемеу керек. Олар былай істе, былай істе деп айтқан жоқ. Солардың жүріс тұрысынан біз нені істеуге болады, нені істемеуге болатынын сезіндім мен өз басым. Былай ұят болады ғой, былай болса болмайды екен ғой. Мынау дұрыс екен деген нәрселерді уже санаммен салып таразыладым. Мен өзім әке шешеммен 16-17 жасымда қалған адаммын мысалы үшін. Содан кейінгі мен тәрбиемді осы өнердегі ақын ағаларымыз берді тәрбиемді. Осы күнге шейін сол ағаларымыздың тәрбиесімен келе жатырмын. Так дейтін жерінде тұрамыз, жүрдеген жерінде жүреміз мысалы үшін. Біз одан кем болған жоқпыз. Баукенші айтқанда тәртіпке бас келген құл емес дейді. Бұл біздің өзіміздің өнердің ішіндегі, әдебиеттің ішіндегі бір тәртіп, аға қилау дейтін, көргенділік дейтін нәрсе. Бүгін бар ма? Бар. Бар, ол жаласын тауып келе жатыр. Біздің артымызда інілеріміз еріп келе жатыр. Олар да біздің қабағымызға қарайды. Біз де оларды кейде айтып қоямыз. Бізден кейін ақындар жоқ.
деп былай айтып қоямыз, бірақ бар екен біліп тұрамыз, ішіміз жылып тұрады. Бізге дағаларымыз сөйтіп айтты, мысалы үшін қайралсын деді кішіне. Сондай нәрсе. Қайрайын деп жасытып алмаймыз ба деген? Ондай деңгейге шейін бармаймыз. Ішіңде, жан дүниеңде айтылмай жатқан шаруаның өлімін айтарсың ау. Ал осындай сұхбатта, отырыстарда, елдің арасында, көпшіліктің ортасында айтылмай жүрген шындығың бар ма? Ақиқи шындық, ең жоғары шындық дейді ғой. Адамның өмірге келгенде қандай ақиқат болса, өмірден қайтатында сондай ақиқат қой. Сондағы адамның мынандай ғажап, одай кешесі мынау енді бір 9-шы 8 жәннат бар ма? Мынау 9-шы жәннат сияқты ғой жердің беті. Қадірін білген адамзат баласына көк көмір қып аспанды жаратты, нұрын құйып күнді жаратты, құстарын ұшып жүр, жап жасыл орман суын сарқырап ағып жатыр. Енді бұдан артық не болуы мүмкін? Сол нәрсені де адам қиып кетеді ғой. Өмірден адамның соңғы сәттері, сол бір сәттерде мен бір көркем дүниемен, қазақтың бір мәйекті сөзімен, адам тебіренетіндей, өмірдің бағасын білетіндей оқыған адам, бір-бірін маңайындағы адамдарды сыйлайтындай, сондай бір биік ойлар жетілді, дүние жазғым келеді. Осы нәрсе мен көкемімде жүр. Осыған ұқсас өлең бар ма? Осы ойға келетін өлең бар ма? Жобалап маңайында жүрген, шкерлап жүрген нәрселер болу керек. Кәнеке? Енді қапияда қайсыз форум айтайын. Қарсы тұру қиын рас Құдайға, дегенменен жасау керек бір айда, бұны ене меші сүйік жандырау, не істеу керек мұдайда. Осы басатын бір өлең бар, қазір қапияда табанасын ұмытып тұрмын. Енді бұл ұмытқан емес, осы қапияда қойылған сұраққа, қапияда болып жатқан жауаптың ар жағында не бар екенін ұғатын көкірегі ояу, көзі ашық азаматтардың көп болғанын қалайтынды білдіруменен бүгінгі кездесуімді аяқтаймын. Рахмет аға. Алла разы болсын. Мен де айтар сөздерім біраз ішімде қалды деп ойлаймын дейді тұрамын. Рахмет. Хронометраж.